Сәлеметсіздер ме, құрметті мен зерттеушімін экологиялық байқауының зерттеушілері және көрермендері. Мен Жарылқасын Ақерке Бейбітқызы, Жамбыл облысы Тараз қаласы Антон Макаренко атындағы орта мектебінің 9 сынып білім алушысымын. Денсаулық және қоршаған орта номинациясы бойынша өз жобамды таныстырмақшымын. Жобаның тақырыбы экологиялық қауіпсіздік және су сүзу технологиялары. Жоба мақсаты арық суларындағы қоқыс пен қалдықтарды тазарту арқылы судың ағысын жақсарту және қоршаған ортаны ластанудан сақтау. Міндеттері: арық суының ластану көздерін анықтау, қалдықтарды ұстайтын қарапайым сүзгу макетін жобалау, тұрмыста және ауылдық жерлерде қолдануға ыңғайлы сапалы сүзгі түрін ұсыну, экологиялық тазалықтың маңызын насихаттау. Туған өлкенің табиғаты жүрекке жылы, көңілге құнды естілетін салиқалы сөзде қаншама мазмұн, терең мағына, ұлағатты ұлы ұғым тұжырымында кең ой жатыр. Су – тіршілік көзі, өмірдің қуаты. Судың да сұрауы бар деп бекер айтпаған. Сол үшін суды орынсыз және босқа пайдаланбауымыз керек. Оның қасиетті екендігін бұрыннан айтып келе жатыр. Су болмаса біз тіршілік ете алмаймыз. Себебі айналадағы өмірге қажеттілердің бәрі сумен байланысты. Адамдар, су атаулысын ластамауымыз керек. Су деген тіршіліктің жаны. Оны ластасақ зиянды заттармен бізге де, қоршаған ортаға да зиян келері сөзсіз. Сондықтан қоршаған ортаны қорғау және адам денсаулығын сақтау мақсатында таза ауыз су алу үшін экологиялық тазалықты дәріптеу керек. Судың қадірін тек ол жоғалғанда ғана түсінеміз. Сол себепті экологияны жаңарту біздің қолымызда. Әрине, су барлығымызға өте қажет, бірақ та жылдан жылға су азайып бара жатыр. Мәселен, дүниежүзілік су қорларының ластануы бүкіл адамзатты қауымын алаңдатып отыр. Бұл мәселе біздің ауылымызға да тән. Судың ластануы көп түрлі әрі ең соңында су экожүйесінің бұзылуына әкеп соғады. Осы мәселе аясында өз жобамды сіздерге ұсынамын. Түрксіб ауылындағы ағып жатқан канал осы Түйте каналының бір тармағы. Бүгінде бұл канал табиғи сыртқы күштер арқылы қалдықтармен ластанып, су сапасы нашарлауда. Ең бірінші Түйте каналының аталу себебін зерттедім. Жергілікті тұрғындардың айтуы бойынша, Түйте есімді бір кісі ауыл тұрғындарын сумен қамтамасыз ету үшін жергілікті жердің тұрғындарын ертіп, қолына кетпен күрек алып, каналды өзі бірінші болып қазған деседі. Міне, осыған байланысты Түйте канал деп аталып кеткен. Қаламыздың 5 каналының бірі осы Түйте. Ол Қырғызстанның шекара таяу жерінен Байзақ және Тараз жерлерін қамтып отыр. Қарап отырғандай, каналды лас көзден тазарту үшін каналдың бойына сүзгі қойдым. Бұл сүзгі тікелей каналдың ішінде орналасады. Сүзгінің бойында барлық сүзгі элементтері орналасқан. Бұл автономды батыру құрылғысы арқылы механикалық және биологиялық сүзуді қамтамасыз етіп отырады. Канал түбінде сорғы сүзгісі орналасады. Бұл сорғының қызметі канал бойымен ағып келген заттарды, полиэтилен пакеттерді, шыны бөтелкелерді және тағы да басқа ірі көлемдегі қоқыстарды бір бөлікке жинайды. Оны ары қарай қоқыс тастайтын зауытқа жеткізіп, күл қоқысқа екінші өмір сыйлайды. Ал каналдың сыртында орналасқан сүзгілер лас суды кетіру және таза суды тоғанға қайта қайтару үшін пайдаланылады. Су экожүйесі қалпына келіп, суда тіршілік ететін тірі организмдер, балықтар, балдырлар өз тіршілігін жақсартып жалғастырады. Ауыл тұрғындарының басты кәсібі ауыл шаруашылық болғандықтан, су тапшылығының мәселесі реттелер еді. Бұндай сүзгілер барлық ауылға қажет деп ойлаймын. Өйткені ауыл халқының көпшілігі егіншілікпен айналысып отырғандықтан, оларға алқаптарды суару үшін судың тазалығы мен молдығы маңызды. Бұл сүзгі арқылы осы мәселенің шешімін таба аламыз. Таза су таза өнім, ал таза өнім дені сау ұрпақтың кепілі. Сөзімді қорыта келе айтарым, жанға шипа, көңілге медеу табар каналымызды тазарту, экологияны басымдылыққа ала отырып, заң аясында қоқыстан болатын залалды арығымыздан шектету, су ресурстарын тиімді пайдалану. Шетелдік елдердегідей су сүзу фильтрлерін біздің өзендер мен арналарға орнатуды ұсыну. Сол кезде су айдындары қоқыстан біршама тазарған болар еді. Бұл экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз етудің тиімді жолдарының бірі. Бірақ та бұл көрініске қарап қалмай, жиі тұрғындармен, достарымен волонтерлық қызметке де шақырамын. Таза ортаны өзімізден бастау қажет. Бұл экологиялық міндет емес, адамдық борышымыз.
Мен баршаңызды жобамды қолдауға, қоршаған ортаны аялауға және жасыл болашаққа бірге қадам басуға шақырамын. Салауатты өмір салтын ұстанып, табиғатымызды аялайық.